полиция республикалық байқауында маңғыстаулық сақшылар жүлделі орын иеленді. Дәстүрлі түрде жыл сайын өтетін доданың мақсаты ішкі істер органдарындағы мемлекеттік тілдің мәртебесі мен полиция мамандығының беделін арттыруды және ішкі істер органдары қызметкерлерін патриоттық рухқа тәрбиелеуді көздейді. Сайыс барысында 17 команда өз ойын мемлекеттік тілде дұрыс жеткізе білу, түрлі шығармашылық тапсырмаларды орындауда тапқырлық танытудан сынға түсті. Әділ қазылар алқасы таныстыру сайысы және адал қызмет басты міндет атты екі сайыс кезеңінің қорытындысы бойынша жеңімпаздарды анықтады. Маңғыстау облысының намысын қорғаған тәртіп сақшыларының айбынды ақтау командасы жүлделі 3-ші орынға ие болып, олар бағалы сыйлық, арнайы дипломдармен марапатталды.